президенттік жастар кадрлық резервінің мүшелері реформалар жөніндегі жоғары кеңес төрағасының орынбасары Сума Чакрабартимен кездесті. Европалық қайта құру және даму банкінің бұрынғы төрағасы Қазақстанда атқарып жүрген жұмысы және көшбасшылық қабілетімен бөлісіп, сұрақтарға жауап берді. Резерв өкілдері мемлекетті басқару ісінде кездесетін кедергілермен танысты. Президент кеңесшісінің айтуынша, бұл жастар келешек мемлекеттік қызметшілер, ел басқаратын тұлғалар, сондықтан стратегиялық жоспарлау, аумақтық дамыту, мемлекеттік басқару жүйесі және ел экономикасына инвестиция тарту тәсілдерін жетік білуі қажет. Бұл кездесудің маңызы жалпы елімізде болып жатқан реформалар, соның ішінде жалпы қандай да бір өзгерістерге өз септігімізді тигізу, сондай реформалар мен жаңа болып жатқан өзгерістерге өзіміздің жобаларымызды, ұсыныстарымызды беру. Кездесу барысында осы резерв мүшелері мырзаға сұрақтар қойып, және өздерінің идеяларымен бөлісіп, қызыл талқылау болды, бір-бірімен идея алмасып, сұхбат, сұрақ-жауап ретінде өтті. Негізгі осы кісінің өткен тәжірибесін, қызметтегі жетістіктерін ескере отырып, біз кадрлық резерв мүшелері көптеген ақпаратты өзімізге, ойымызға түйдік.